Саламатсыздар ма? Пән конденсияланған күй физикасы. Номер 2-ші дәріс тақырыбына тоқталып, қатты кенелердің ішкі құрылымы және кері торы. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталсақ, бірінші сұрағымыз кристалдардың ішкі құрылымы Миллер индекстері. Екінші сұрағымыз гексагоналды және тригоналды сингониялардың кристалдарын индекстеу. Үшінші сұрағымыз кері тор. Бөлшектер бір-біріне жақындағанда салыстырмалы үлкен қашықтықтарда бөлшектер арасындағы R қашықтық кеміген сайын арта түсетін тартылыс күштері, ал аз қашықтықтарда R қашықтық кеміген сайын тартылыс күштермен салыстырғанда шапшаң артатын тебу күштері пайда бола бастайды. R тең R нөлевой қашықтығында тебу күштері тартылыс күштеріне тең, және әсерлесудің қорытқы энергиясы минимум мәнге жетеді. Бөлшектердің әсерлесу күштерінің потенциалының суреті мына суретте көрсетілген. Сондықтан да қашықтығына жақындаған бөлшектердің күйі тұрақты тепе-теңдік күй болып есептелінеді. Осының салдарынан бөлшектер бір-бірінен R0 қашықтықта кристалл атты дұрыс ішкі құрылымы бар денені құрып, нақты ретпен орналасады. Мұндай құрылым байланыс энергиясы абсолют мәні бойынша бөлшектердің жылулық қозғалыс энергиясынан артық болып тұрғанша сақталады. Кристалл бөлшектері өздерінің тепе-теңдік күйлерінен ығысалмайды. Себебі осы күйлерден алшақтаған жағдайда бөлшектердің энергиясы артады да, оларды тепе-теңдік күйіне қайтаратын күштер пайда болады. Бұл жағдайда бөлшектер өздерінің тепе-теңдік күйлері бойынша ретсіз тербелістер жасайды. Кристалдар дегеніміз бөлшектері, яғни атомдар мен молекулалары геометриялық дұрыс торды түзеп, периодты түрде орналасқан заттарды айтамыз. Әрбір кристалдық зат басқа кристалдық заттардан өзінің атомдық құрылымымен ерекшеленеді. Құрылымның заңдылығы және симметриясы нәтижесінде кристалдар изотропты және анизотропты болып бөлінеді. Егер кристалл ішінде алынған кез келген нүкте үшін сол нүктемен өз қасиеттері бойынша мүлдем сәйкес және белгілі шекті қашықтықта орналасқан басқа нүкте табылмаса, онда кристалл біртекті деп аталады. Анизотроптылық дегеніміз ол кристалл қасиеттерінің кристалл ішіндегі бағыттарға тәуелділігі. Кристалдардың геометриялық пішінінің дұрыстығы және анизотропиясы кристалдық денелер табиғатта әдетте ретсіз бағытталған өлшемдері оның минус дәрежесінде кішкентай кристалдардан тұратын поликристалдар ретінде кездесу себебінен көрінбейді. Поликристалдарда анизотропия тек бір кристаллит шектерінде бақыланады. Ал қатты дене ретсіз бағытталған поликристалдар арқылы анизотропты болмайды. Кристалданудың ерекше жағдайларын туғызғанда үлкен бірлік монокристалдар алуға болады. Енді сол кристалл түрлерін қарап шықсақ, мына суретке назар аударыңыздар. Бірінші сурет ол поликристалл, екінші суретіміз ол монокристалл, және үшінші суретіміз мозаика блоктар көрсетілген. Бөлшектер орналасуындағы нақты реттілік бұл монокристалға сақталмайды. Кейбір жерде үзіліп кетеді. Монокристалдар өлшемдері 10-ның минус 6, 10-ның минус 8 дәрежесін құрайтын мозаика блоктарынан тұрады. Ал олардың арасындағы бұрыштар
бірнеше секундтардан бастап бірнеше минуттарға дейін ауысады. Тиіп тұратын блоктардағы кристалдық тор әртүрлі бағытта болғандықтан бір бағыттан келесі бағытқа ауысатын ауыспалы қабат пайда болады. Сондықтан да осы қабаттағы тор идеал кристалл торына қарағанда кішкене бұрыс болып келеді. Ұқсас нүктелер, яғни кез келген таңдалған нүктемен үш компланарлы емес тасымалдау векторларымен байланысқан түйіндер, кристалдың бүкіл кеңістігін алып тұратын үш өлшемді периодтық торды құрайды. Осындай тордағы кез келген нүктенің орны R векторымыз тең MA векторы қосылып, және де NB векторының қосындысына және де PS векторының қосындысымен анықталады. ABS векторлары трансляцияның ең кішкене векторлары деп, ал олардың сандық шамалары трансляция периодтары деп аталады. Кейбір түйіннің үш бағыт бойынша параллель тасымалдауы арқылы пайда болған тор трансляциялық тор немесе браво тор деп аталады. А, Б, С векторларында салынған ең кіші параллельпет ол кристалдың элементарлы ұяшығы деп аталады. Торды құрайтын бүкіл элементарлы ұяшықтардың пішіні және көлемі бірдей болып келеді. Тек шыңдарында ғана орналасқан бөлшектері бар элементар ұяшықтар қарапайым немесе примитивті деп аталады. Осындай әрбір ұяшыққа бір бөлшектен келеді. Ал тек шыңдарында ғана емес басқа нүктелерінде де бөлшектері бар элементар ұяшықтар күрделі деп аталады. Ұяшық базисі деп бір элементар ұяшыққа келетін түйіндердің координаталар жиынтығын айтамыз. Тордың координациялық саны дегеніміз берілген атомды қоршайтын ең жақын көршілес бөлшектер саны. Ең көп тараған күрделі торы бар кристалдар, олар жағы центрленген, көлемі центрленген және базасы центрленген болып саналады. Енді мына оң жақтағы суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл жерде кристалдардың құрылымы көрсетілген, яғни әрқайсысы өзінің суретіне сәйкес, мысалға көлемі центрленген, базасы центрленген және жағы центрленген кристалдардың құрылымы көрсетіліп тұр. Торды салған кезде бір түйіні ғана емес, бірнеше түйінде трансляция жасауға болатын болса, онда ол базисі бар тор деп аталады. Кейбір қатты денелерге бір емес әртүрлі температураларда және қысымдарда тұрақты екі және одан да көп кристалдық құрылымдар тән. Осындай құрылымдар заттың полиморфты түрлері және заттың модификациялар деп немесе ал бір модификациядан екінші модификацияға көшу полиморфты ауысу деп аталады. Полиморфты ауысуларды грек әріптерімен белгілейді. Ол екіге бөлінеді. Біріншісі қалыпты және одан төмен температураларда тұрақты модификацияны альфа әріпімен белгілейді. Ал екінші жоғары температураларда тұрақты модификацияларды бета, гамма, сигма деп белгілейді. Тордағы түйіндерді, бағыттарды және жазықтықтарды Миллер индекстері сипаттайды. Таңдалынған координат орталығына қатысты тордың кез келген түйіннің орны оның үш координатасымен анықталады. Яғни X, Y, Z. X тең MA, Y тең NB, Z тең PS. Мұндағы A, B, C тор параметрлері. MNP бүтін сандар. MNP сандары түйін индекстер деп аталады. Және келесі түрде жазылады тік шақшаның ішіндегі N, M, N, P. Теріс индекс үшін минус таңбасы индекс үстіне қойылады.
Кристалдағы бағытты сипаттау үшін координат орталығынан өтетін түзу және осы қатарда орналасқан кез келген түйін таңдалынады. Түйін индекстері бір уақытта бағыт индекстерде болып келеді. Бағыт индекстері тік жақшаның ішіндегі МНП деп белгіленеді. Бағыт индекстері дегеніміз берілген бағытта орналасқан ең жақын түйіннің орнын сипаттайтын үш ең кіші сан болып келеді. Егер қатар координат орталығынан өтпеген жағдайда, оны ойша өз-өзіне параллель координат орталығына тасымалдау қажет. Себебі кристалдағы бүкіл параллель бағыттар бірдей мәнді болып келеді. Жазықтық пен торустерінде бөлінетін үлкен ABC үш кесіндісі оны орнын анықтайды. Кез келген кристаллографиялық жазықтықтың Миллер индекстерін табу үшін келесі алгоритммен жұмыс жасау қажет. Бірінші, берілген жазықтықта жатпайтын координат орталығын таңдау. Екінші, координат осьтерінде жазықтықпен қиылысатын үлкен ABC кесінділерін кішкентай ABC осьтік кесінділер арқылы белгілеу. Осы кесінділерге үшіншіден кері мәндерді табу, бірдің аға қатынасы, бірдің бұға және бірдің сыға. Төртінші, алынған бөлшектерді ортақ д бөлімге келтіру. Бесінші, алынған үш санды h тең d-ның аға, k тең d-ның бұға қатынасы, l тең d-ның сыға қатынасы дөңгелек жақшаға алынып, яғни жай жақшаға алынып, h, k, l-ді белгілейміз. Бұл жаңағы жай жақшаның ішіндегі h, k, l жазықтың индекстері болып келеді. Ал осы h, k, l жазықтығын салу үшін координат осьтерінде А-ның H-қа, B-ның K-ға, С-ның L-ға қатынасы кесінділерін белгілеу, солай алынған нүктелер арқылы өрнек жақшадағы H-қа L тобына жататын координат орталығына ең жақын болып келетін жазықтық өтетін болады. Бұл жағдайда жазықтықтарды белгілеу үшін төрт осьті координат жүйесімен қолданады. Бір-біріне қатысты 120 градуспен орналасқан үш ось, яғни А1, А2, А3, алты жақты призманың негізінде жатады. Базис жазықтықтарында, яғни төртінші ось, ол С базис жазықтығына перпендикуляр, оны суретке назар аударып көруіңізге болады. Бұл сурет төрт осьті координат жүйесі. Әр жазықтық төрт индекспен белгіленеді: H, K, I, L. Ос қосымша I индексі үшінші орынға қойылып, H және K-ның I-ге қатынасы тең минус жақшаның ішінде H қосылған K индекстер арқылы есептелінеді. Косинустар әдісімен жазықтықтың символдарын анықтау, кристалдардың кез келген жазықтықтарының орны HKL жазықтығының нормалы және координат осьтері арасында бұрыштармен толықтай анықталады. Кубтық кристалл үшін ол қатынас мына жерде сіздерге көрсетілген. Жазықтықтың қиылысатын қабырғасының символы бойынша осы екі жазықтықтың символдарын біліп табуға болады және керісінше. Жазықтық H, K, L және бағыт M, N, P символы келесі өрнекпен тәуелді. H, M плюс H, K, N плюс L, P тең 0-ге. H1, K1, L1 және H2, K2, L2 екі жақ қиылысатын қабырғаларының M, N, P символдарын есепте. Бұл үшін келесі теңдеулер жүйесін шығарайық. H1, M қосылған K1, N қосылған L1, P тең 0-ге. H2, M қосылған K2, N қосылған L2, P тең 0-ге. Теңдеулер жүйесінің шешімі келесі детерминаторлар болып келеді. Олардың M, N, P мына жерде көрсетілген. Ал детерминаторлар қатынасы жақтың символын береді. Ол да міне төменде қатынастарын көрсетіліп тұр. Сол жолмен жақта орналасқан екі қабырға символын да табуға болады. Ол да мына соңғы формулада көрсетіліп тұр.
кері тор түсінігі қатты кристалдық денедегі өтетін құбылыстарды математикалық тұрғыдан өте ыңғайлы қарапайым түрде түсіндіруге қолданатын белгілі абстракция. Әр кристалдық құрылымға екі тор сәйкес келеді. Ол кристалдық тор және кері тор. Олардың тәуелділігі келесі өрнекпен белгіленеді. Ол міне А, Б, С сіздерге көрсетілген. А, Б, С ол үлкен әріппен берілген, олар кері тор векторлары, ал кіші А, Б, С ол тура векторлары, кіші әріппен берілгендері. Кристалдық тор векторларының өлшемділігі ол ұзындық, ал кері тор векторларының өлшемділігі ұзындықтың минус бір дәрежесі. Сонымен мына жерде олардың скаляр көбейтіндісі де төменде келтірілген. Кері тор құрған жағдайда А, Б, С векторлары сәйкесінше Б, Э, С, А, А, Б векторларына перпендикуляр және керісінше А, Б, С векторлары сәйкесінше келесі векторлар жұбына перпендикуляр. Яғни Б, С, С, А, А, Б. Тура тор векторлары кері тор векторларымен ұқсас тәуелділікте болады. Ол да міне сіздерге көрсетіліп тұр, яғни А, Б, С бойынша. Мұндағы В жұлдызша ол кері тордың элементарлы ұяшығының көлемі. Ол В жұлдызшамыз біздің бірдің В-ға қатына, көлемге яғни қатынасына тең. Кері тор қасиеттеріне тоқталып өтейік. Бірінші тура және кері тор бір-бірімен түйіндес болып келеді. Екіншіден кері торға кері болатын тор ол бастапқы тура тор. Үшіншісі кері тордың R, M, N, P жұлдызша түймесі тура тордың H, K, L параллель жазықтықтарының жиынтығына сәйкес келеді. Төртіншіден Браве торының кері торы өзі Браве торы болып келеді. Тура кристалдық торда трансляция векторларын бірдей атомдық көршілестері бар нүктелер жұбы байланыстырады. Кері кеңістікте келесі жиынтықты құрайтын кері тор векторларымен сипатталатын трансляция түсінігі кіріктіріледі. Бұл жерде G векторымыз HKL тең HA векторына плюс KB векторына плюс LS векторына. Мұнда HK және L бүтін сандар болып табылады. Егер тура тор нақты периодты болса, онда кері торда, яғни GHKL-ымыз HA-ның A векторына плюс KB векторына плюс LS векторына шартына сәйкес келетін нүктелер жиыны периодты және шексіз болып келеді. Бірақ кері тор туралы түсінікті қолданып, есептерді шығару ыңғайлы болса, кері кеңістіктің нақты көлемімен шектелген жөн. Брюлен зонасы дегеніміз кері тордағы Вигнер-Зец ұяшығы. Вигнер-Зец ұяшығын құрғанда кері тордың кез келген түйінінің ең жақын ұқсас түйіндерімен тіке сызықтарымен байланыстырылады. Содан осы сызықтардың ортасынан өтетін және осы түзулерге перпендикуляр жазықтықтар салынады. Нәтижесінде орталығы таңдалынған түйіндегі орналасқан кеңістіктің тұйықталған аймағы пайда болады. Және бүкіл нүктелер тордың түйіндермен салыстырғанда осы аймаққа жақынырақ орналасқан. Оны мына төмендегі суреттен қарап шығуға болады. Брюленнің бірінші зонасы ең кіші көлемде зона болып келеді. Ол толықтай өздеріне перпендикуляр координат орталығынан басталған кері тор векторларын екі жартыға бөлетін жазықтықтармен шектелген. На суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұл бізде Вигнер-Зейц ұяшығы. А суретіміз екі өлшемді жағдай. В көлем центрлеген кубтық кристалдық тор үшін, В жағы центрленген кубтық кристалдық тор үшін берілген. Енді бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз. Аз қашықтықтарда қашықтық кеміген сайын бөлшектер арасында пайда болатын күштер қандай? Екінші, Браве тор дегеніміз не? Үшінші сұрағымыз. Көлем орталықтандырылған тордың бір элементар ұяшығында атом саны қанша? Төртінші сұрағымыз заттың полиморфты модификациясы дегеніміз не? Бесінші брюлен зонасы дегеніміз не? Алты табиғи натрий хлор кристалының торының геометриялық пішіні қандай? Келесі міне пайдаланылған сіздерге әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Жақсы сау болып тұрыңыздар.